Видео түсіріп жатырмын. Ең жақсы көретін орным. Біз қазір Кофеграмға барамыз. Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Менде бүгін жаңа влог. Мен қазір сабақтан шығып, кейбір жұмыстарымды бітіріп, енді бір қызды күтіп тұрмын. Бүгінгі күнмен бірге болыңыздар. Күтіп күтіп келе жатыр. Жаным, как дела? Маған кеш негізі өте қатты ұнап тұр. Жаңа ғана кездесуден шықтым. Кездесуде құрбыммен жақын араластық. Маған барлығы қатты ұнады. Ары қарай керек заттарымды Магнумге кіріп алып шықтым. Бүгінгі лук өзімнің көңіл күйімді көтеріп, бүгін бәрі күшті болып өтті, бәріне шүкіршілік етемін. Сондықтан сіздер де, жүріп айтқан кішкене кейде қиыныраққа түседі, сіздер де қазіргі сәтіңізге қуанып, оған рахмет айтуды ұмытпаңыз. Енді бүгін көп түсіре алған жоқпын, сондықтан келесі күндерге сәт. Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Бүгін бізде түсірілім. Біз қазір студияға қарай келе жатырмыз. Менің командамның жаңа түсірілімі, бірінші түсірілім командамен, сондықтан алда қызықтар болады. Бізде осында түсірілім қазір бастаймыз. Біз дайындалудамыз. Бізге сәттілік! Біз қазір түсірілімді бастаймыз. Мен ар жақта командам. 2 сағат уақыт, 2 сағат уақытта енді жақсы суреттерді аламыз деген ойдамын. Бізге сәттілік! Бүгін негізі үш образ болады, сол үш образ бойынша жұмыс жасаймыз. Бізде әлі жұмыс барысы. Ой, мұнда басқа локациялар бар екен. Қазір көрсетемін. Мұнда басқа локация түрлері бар екен, қызықты. The club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation. Барысы болып жатыр. Мен түстім, жақсы суреттер шығу керек. Yeah. Woo. Yeah. Ты хочешь быть не такой, как все, оригинальный вкус и цвет. В мире такого больше нет. Бывают девушки на луне и на Венере. Түсірілім болып жатыр. Менде мынау екінші образ, классика. Қараңғы болып кетті енді, бірақ бізде әлі образдар бар, сондықтан біз әлі түседі. Мына жақта қыздар өздерінің фотосъемкасын ұйымдастырып жатыр. Бәрі күшті. Бұл менде екінші образ. Біз түсірілімді біттік, енді үйге суреттерді күтетін боламыз. Бәрі жақсы, бәрі ұнады. Уақыт жетпегелі соншалық, қыздарға тағы бір уақыт, бір сағат алуға тура келді, бірақ ең бастысы жұмыс, жұмыстың нәтижесі. Сондықтан бүгінгі влог аяқталысымен. Осындай түсірілім алаңында менде тағы бір влог болу керек болатын. Ол Менің қыздарым. Ол бұрынғы телефонда, камерамда күйіп кетті, себебі телефон күйіп кеткен болады, микросхема. Сонымен телефон ауыстыру керек болды, ауыстырып, енді ішінде барлық суреттер, видеолар кетті, сондықтан оларды ала алмаймын. Бірақ ондағы суреттер өте жақсы, мистан кейінгі коронамен түскен суреттер болатын. Есіме алсам, тіптен алғым да келмейді. Бірақ бүгінгімен бәрі жақсы. Мен бүгін түсіруге осындай сөмкемен келдім. Ішінде косметика, киімдерім. Не, білмеймін. Бір өзім ғана осылай киген шығармын. Сәлем, достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін жаңа күн, кешегі күннен кейінгі күн. Бүгін де қызықтарға өте толы. Мен қазір сабақтан шығып, менде қазір жиналыс болады конференция залында. Басқа қатысушыларды күтіп отырмын. Осыдан кейін бірге достарымызбен, бүгін жұма, кешкі серуен, Медеуге барамыз. Алда талай қызықтар болады. Менімен бірге қалыңыздар. Мы куда? Мы в Медео. Новый день, снова новая цель. Новый день с улыбкою на лице, да. И судьба тебя берет на прицел. Медеуге де келдік. Вау! Керемет көрініс. Біз дайынбыз. Біз мұз айдынындамыз. Керемет атмосфера, тіптен керемет. Осы аптаның өте жақсы аяқталуы. Ой. Біз шықтық. Аяқтарымыз кішкене ауырды. Керемет демалыс болды. Беттерім қызарып тұрады бірақ. Болды, біз шығып келе жатырмыз. Дала суық. Енді қазір тамақтануға барамыз. Сәлем, сәлем, құрметті де қадірменді Динараның подписчиктері. Қазір тамақтануға барамыз. Сонымен де түн болды. Қазірдің өзінде сағат 11. Керемет демалыс. Қандай керемет көрініс. Барлық жер өте әдемі. Келесі кездескенше.